Ассаламу алейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Бүгін отан қорғаушы күні. Осыдан 28 жыл бұрын Қазақстанның қарулы күштері құрылды, ал 2012 жылы 3 мамырда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 20 жылдығы туралы бұйрық негізінде 7 мамыр отан қорғаушы күні болып бекітілді. Бүгінде құрлық әскерлері әуе қорғаныс және әскери теңіз күштері еліміздің мығым қалқаны саналады. Мемлекет тарапынан да әскери қызметкерлерге әлеуметтік медициналық қолдау көрсетіледі. Сала мамандары мен олардың отбасы мүшелерін баспанамен қамту да жолға қойылған. Айтулы мерекемен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Ақорда сайтында жарияланған жедел хатта бұл мерекеде біз өз өмірін отан қорғауға арнаған антына адал жандарға ерекше құрмет көрсетеміз. Мемлекеттік шекарамыз бен әуе кеңістігімізді күзетіп армия және флот бөлімшелерінде әскери борышын өтеп жатқан барлық сарбазға шынайы ризашылығымды білдіремін. Коронавирус індетімен күрестің алдыңғы шебінде жүрген әскери қызметшілер, соның ішінде арнаулы жиындарға шақырылған азаматтар да алғысқа лайық. Мемлекетіміздің қорғаныс әлеуетін күшейту, әскери қызметшілердің өздерін және отбасын қолдау басты міндетіміз болып қала береді, деді президент. Көкшетауда 7 мамыр отан қорғаушы күні қарсаңында 100-ден астам әскери марапатталды. Олардың барлығы қаладағы 55-10 әскери бөлімінің қызметкерлері мен қатардағы сарбаздары. Себебі олар төтенше жағдай кезінде тек әскери қызметті ғана емес, қоғамдық жұмыстарға да атсалысқан өз ісіне адал азаматтар. Бұл жолғы салтанатты шара бұрынғыдан ерекше, себебі ол шағын ғана құрамда өтіп жатыр. Әрі әскерилерді бір-бірінен алшақ тұруы тиіс. Тіпті командирдің өзі сақтық мақсатында марапатталған қызметкерлердің әдеттегідей қолын қыспайды. Әскерге келгеніне 6 айдан енді асқан Абылай Төрекешев отан алдындағы борышын абыроймен атқарып жүргені үшін бөлім командирінің алғыс хатымен марапатталды. Оралдық жас жігіттің айтуынша, сарбаз бәріне дайын болуы тиіс. Себебі қандай жағдай болса да, ол ел қорғаны болып қалуы қажет. Біздер қазіргі таңда төтенше жағдай коронавирусқа байланысты қазіргі таңда өзіміздің қызметіміз патрульдік жалпы қала ішінде адамдардың маскасыз жүруіне және қылмыстық жағдайлар ұйым болмау үшін жағдайлардың алдын алу барысында біз қызмет аттырап жатырмыз. Жалпы Бауыржан Момышұлы атамыздың елінде өмірем жұртымды жүгініп қызмет еткен азаматтардың бірі болу үшін атсалысып жатырмыз. Әскери бөлімнің сарбаздары қоғамдық тыныштықты сақтауға ғана емес, карантин кезінде қаланы дезинфекциялау жұмыстарына да атсалысты. Олар арнайы костюмдермен жабдықталған, ал көшеде жүрген қатардағы жауынгерлер қауіпті індеттен қаншалықты сақтандырылған? Әскери бөлімге кірген кезде контрольно-пропускной пункта термометрлер тұр, антисептиктер. Күнде өткен кезде обработка жасалады, әскери қызметшілер күнде қызметке шығатындар маскалармен қамтамасыз етілген, антисептиктермен қамтамасыз етілген. Біз әскери қызметшілерді қызметтен басқа тыс әскери бөлімнен шығармаймыз. Өйткені сол коронавирус инфекциясын қадағалау үшін, сол біздің әскери бөлімде ондай нәрсені болдырмау үшін сондай іс-шараларды қабылдап отырмыз бүгін таңда. Полицейлермен бірге қаланың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін сарбаздардың күнделікті қызметі де қатерге толы. Мәселен, елімізде төтенше жағдай басталғалы бері аталған әскери бөлімнің сарбаздары 400-ден астам заң бұзушылықты анықтап, 20 шақты қылмыскерді ұстауға атсалысқан. Ал бұл қызмет карантиннен кейін де жалғаса бермек. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24. Алматы облысында құтқарушылар кезекшілік қызметте қаза тапқан әріптестерінің отбасыларын отан қорғаушы күнімен құттықтады. Оларға тамақ себеттері мен сыйлықтар тарту етілді. Соңғы 15 жыл ішінде аймақта 3 құтқарушы қайтыс болған. Өрт сөндіру қызметінің старшинасы Айсажан Қожамбердиев жоғарғы вольтты желіні ажырату кезінде қайтыс болды, ал сержант Александр Клеменчук дала өрті кезінде қызыл жалын арасында қалып қойған. Тағы бір өрт сөндіруші Ғалымстан Беков жаттығу кезінде көз жұмды. Құтқарушы мамандығы өте қауіпті және қатерлі. Бұл жерде тек қана батыл азаматтар жұмыс істейді. Көмектесу, қол ұшымызды беру біздің борышымыз. Және де ол кісілердің жанұяларына республика жеке қоры ашылған. Жеке қордан жыл сайын ол кісілердің жанұяларына көмек жағдайлар жасалып тұрады.
Ардагерлер туралы заң еліне қалтқызыз қызмет еткен жауынгерлерге дем береді. Мәжіліс депутаты Бақытбек Смағұл осылай дейді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жуырдағана осы заңға қол қойған еді. Енді ауған соғыс ардагерлері бітімгерлік миссия орындауға жіберген жауынгерлер, тыл еңбеккерлері де материалдық тұрғыдан тиісті деңгейде қамтамасыз етіледі. Әлбетте, бұл жерде ауған соғысының ардагерлерінің өзіндік ұсынған бұрыннан бергі келіп түскен өтініштерінің барлығы да оларда қамтылмағаны белгілі, бірақ Қазақстан қарулы күштері, әлеуметтік қауіпті қорғау министрлігі барлығы да жаңағы санаттарды сол мәртебеге лайықты деп заңды түрде мәлім етті. Сондықтан да біз оны қолдауға тиістіміз деп ойлаймын, өйткені қазіргі мынау коронавирус жағдайы болып жатыр, басқа болып жатыр. Маңғыстау облысында төтенше жағдайлар департаментінің ұжымы соғыс ардагерлерімен тыл еңбеккерлерін мамыр мерекелерімен құттықтады. Сый құрмет көрсетілген аға буын қатарында азаматтық қорғаныс саласында ұзақ жылдар абыройлы еңбек етіп, зейнетке шыққан қариялар да бар. Дәстүрінен жаңылмаған құтқарушылар жеңістің 75 жылдығы қарсаңында өздеріне үлгі жандардың үйлеріне барып, хал жағдайын сұрады. Тілшіміз Талғат Исламұлы тақырыпты тарқатсын. Я приехала из средней полосы, в шубе, в шапке меховой. А здесь ромашки цветут, живые ромашки. Тамара Шуляк Ақтауға 1971 жылы көшіп келген. Ол кезде 31 жаста болған екен. Ембек өтілін қалалық өрт сөндіру депосында диспетчер болып жалғастырды. 15 жыл қажырлы ембек етіп, сержант лауазымында алды. Мұнайлы аймақта өрт сөндіру қызметінің даму жолдарын әжей күн ұзаққа айтып беруге дайын. Биыл 80-ге шыққан қарияның есе сақтау қабілеті таңдай қақтырады. Байсалдылық, құптылық пен жауапкершілік осы қасиеттердің құтқарушының бойында болуы керектігін үйрендік. Шұғыл көмек қажет тұрғындарға өрт сөндіру жасаған жылдам жіберуге дағдыландық. Өйткені әр минут алтын ментен. Мекен жайды айтпаса да телефон шалған адамның алғашқы сөздерінен ақ түсінетін біз. Геннадий мен Мария есімді ерлі зайыптылар азаматтық қорғаныс саласында 20 жылдан астам уақыт бірге еңбек етті. Ері өрт сөндіру көлігін жүргізсе, жұбайы Қарахи ауданының Жетібай ауылындағы бөлімде инспектор қызметін атқарды. Ол кез елді мекенге жақын тұрған мұнай кен орындарында өрт жиі болып тұрған екен. Аса ірі көлемдегі жалынды көшірген жасақтың құрамында олар да болыпты. Подняли по тревоге, Саргамыс скважина горела. Дабылмен аяғымыздан тік тұрдық. Дит деген жерімізге жеткенімізше мұнай ұңғымасы алапат өрт ортасында қалды. Ауаның ыстық болғаны соншалық жақын маңда ұшып жүрген құстардың қанаты күйіп жерге құлап жатты. Әупірімдеп жүріп өшірдік. Сол кезде өзімнің не жолдасымның қауіпсіздігі есте болған жоқ. Әр қайсымыз өз жұмысымызды атқардық. Аймақ карантин режиміне жабылғалы бері жасыл көндердің үйден шығуы қиындады. Осыны ескірген құтқарушылар ардагерлердің үйіне азық түлік пен басқа да керек жарақты жеткізіп беріп жүр. Бұдан бөлек біз біргеміз акция аясында Ақтауда тұратын 10-нан астам зейнеткерге көмек берген. Есть у нас еще одна семья. Тағы бір жанұяны ерекше атап кетуге болады. Олар Түркістан облысында тұрады. Өкінішке қарай үй иесі біздің әріптесіміз қызметтік борышын өтеу кезінде ерлікпен көз жұмды. Ұжым боп қаржы жинап сол өңірдегі департамент мамандардың шотын аудардық. Олар өз кезегінде отбасыға керек заттарды алып, жақын арада жеткізіп береді. Қараот жұмыстан бос уақытында ізгілікке жұмылған құтқарушылар таяу күндері ауылдық жерде тұратын аға буынды 9 мамыр мерекесімен құттықтап бармақшы. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Осы ретте ресейлік Қаратеңіз флоты жеңіс күніне қызу дайындалып жатыр. Жаттығулар Қырымның сыртындағы Севастополь шығанағында өтуде. Бұл аймақта әскери шеру соңғы рет 2015 жылы ұйымдастырылған еді. Биыл коронавирус пандемиясына байланысты елдегі мерекелік шараға авиация және флот қана қатысады. Бұған дейін ел президенті Владимир Путин жеңістің 75 жылдық мерейтойын атап өтуді кейінге қалдырған. Елімізде 42 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша Алматыда 26, Шымкент қаласында 11, Қызылорда облысында 3 және Павлодар мен Батыс Қазақстан аймақтарында бір-бір адам сауықты. Осылайша барлығы 1450 науқас жазылып шықты. Жалпы Қазақстан бойынша індетке шалдыққандар саны 4509-ға жеткен, 30 науқас көз жұмды.
Жалғастырамыз. Елордада отбасылық тұрғын үй кешені карантинге жабылды. Сондағы үйлердің бірінде тұратын тұрғыннан коронавирус анықталған. Қазір ол жерде біздің түсірілім тобы жұмыс істеп жатыр. Әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова тікелей байланысқа шығып, ахуалды баяндап бермек. Қарлығаш, сөз сізде. Иядастан отбасылық тұрғын үй кешені қаланың сол жағалауына орналасқан. Анығырақ айтқанда Е22 нөмірі 3-ші үй осы тұрғын үй кешеніне қарайды. Біз сол үйдің ауласында тұрмыз. Тұрғын үй 10 қабатты 5 подъезден тұрады екен. Соның 2-ші кіреберісі карантинге жабылған. Подъездің алды қоршалған, карантин талаптарына сай, тіпті COVID-19 вирусына қатысты хабарлама да ілінген. Сондай-ақ қоқыс тастайтын жәшік жақындатылып қойылған. Біз осында тұратын бір тұрғынның телефонын алып хабарласып көрейік, сұрағымызға жауап берсе, реті келсе. Мен қазір хабарласайын. Ол тұрғынның есімі Әбілер Құсайынов деген азамат. Бізге сұхбат беруге келіскен еді. Мен қазір телефон шалып тұрмын, тұтқасын көтерсе. Алло? Алло? Қайырлы күн. Сіздер тұратын подъезд бүгін сағат нешелер шамасында карантинге жабылды? Жалпы залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді ме? Осы жөнінде айтып бересіз бе? Кеше 6-шы мамыр күні үйдер шамасында осы жерге скорый келді. Полиция сотрудниктері жүрді. Кесіп терезені барып көрді. Оған бір адамды салып алып кетті скорый менен. Одан кейін решеткілерін қойып бестің алдына. Карантинге жауып тастады подъезді. Сонымен үйде отырып барамын терезеден қарап. Залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді ме? Залалсыздандыру жұмыстары аптасына екі рет бұрын жүріп тұратын. Бүгінде ешқандай залалсыздандыру жұмыстары жүріп жатқан жоқ. Барлығы тыныш болып тұр. Сіздер карантин талаптарын сақтап үйден шықпай отырсыздар, иә? Иә, иә, әрине. Жақсы, рахмет сізге. Сізге де рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Міне, біз осы да тұратын бір тұрғымен осылай сұхбаттасып көрдік. Подъездің алдында жылдам қимылдайтын арнайы жасақтың қызметкерлері екі ауысыменен күзетіп тұрғандарын айтады. Яғни әрбір жаңағы 12 сағат сайын күндіз екі адам және түнде екі адам келіп адамдардың жаңа подъезден шықпауын қадағалап тұрмыз дейді. Дастан, әзірге мендегі ақпарат осы. Рахмет, карантинге жабылған тұрғын үй кешенінен тікелей байланысқа шыққан Қарлығаш Қайыпбекова. Таразда карантин режимі жеңілдетілмейді. Өйткені қалада коронавирус инфекциясын жұқтыру дерегі жиілеп кеткен. Аймақ бойынша қауіпті кесел 160-қа тарта адамнан анықталса, соның жартысына жуығы облыс орталығында тіркеліп отыр. Бүгінгі дейін шаһарда 19 тұрғын үй карантинге жабылған. Қазіргі ахуалды жұрт дұрыс түсініп отыр. Тіпті 14 күндік карантинде болып көрген тұрғындар төтенше жағдай өмірлік сабақ болды дейді. Бұл Әли Ахметованың 14 күндік карантиннен кейін балаларын алып алғаш рет далаға шығып отырған сәті. Оның көршілерінен коронавирус анықталып 59-шы тұрғын үйді жауып тастаған еді. Тұрғындар бастапқыда қорқып абдырап қалғандарын айтады. Қорқады екесің, шынында да ол былай көзбен қарағанда былай алған кезде бізге білінбейді, біз өзіміз ауырмағаннан білінбейді, бізге жай әшейін болып жатқан сияқты да. Негізінде өзіміздің подъезден шыққаннан кейін уже қорқа бастадық, шыны керек қой. Даже қорқанымыз соншама көршілердің үйіне де бүйтіп кірген жоқпыз, вообще есік сырт есікті ашқан жоқпыз. Бүгіннен бастап шығып қуанып жатырмыз. Әйтеуір осы бәріміз үйде отырып осы індетті ертерек жеңіп шықсақ деген ойдамыз. Халқымыз аман болсын. Ал Илья Василенко бақыт деген болмашы нәрседен тұратындығын ұғындым. Тіпті дүкенге азық түлік алуға еркін барудың өзі жағымды іске айналды дейді ол. Бәрінен де балаларды үйде ұстап отыру қиынға соққан. Бұл үйде карантинге 42 адам оқшауланған, оның 20-сы бала.
Урок был хороший для нас. Бұл барлығымызға үлкен сабақ болды. Мұндай болады деп кім ойлаған? Еш дайындықсыз болдық. Еркіндіктің қадырын түсіндік. Алғашқы 5-6 күнде үйде жатып, демалғанымызға қуандық. Адам одан да жалыға декен. Қалай болғанда да шыдамдылық танытқан жөн. Індетті жеңудің жолы сол ғана. Қазір қаладағы оқшауланған осындай 19 үйдің 10-ы ашылды. Алайда шаһардағы эпидемиологиялық жағдай әлі де тұрақталмаған. Бір жағы карантиннен шықса, артынша жұқтыру дерегі тіркеліп жатыр. Кезекті оқиға Қойгелді көшесіндегі тұрғын үйлердің бірінде анықталды. Бізде қазір таңда коронавирус инфекциясымен тіркелулер жиілеп кетті. Сол себепті жеңілдетілмей отыр. Қойгелді көшесіндегі тұрғын үй карантинге жабылған болатын. Ол жерде науқас анықталып, науқас бірден инфекциялық ауруханаға оқшауланды. Науқаспен жақын қарым-қатынаста болған адамдардың барлығы карантиндік стационарға жатқызылды. Карантиндік режимнің жеңілдеуі коронавирус жұқтыру дерегінің тұрақталуына байланысты. Әлі де COVID-19-ды жұқтырып алу деректері тіркеліп жатыр. Мамандар қауіптің толық сейілмегенін айтып, босаңсуға болмайды деп ескертеді. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Түркістан облысының Мақтарал ауданындағы су тасқыны салдарын жою бойынша төтенше жағдайлар комитетінің барлық күші Өргебас ауылына тартылды. Өйткені ағын судың бағыты аталған ауылға қарай ауысқан. Қазіргі таңда 1 миллион 38.398 текше метр су сорғыланды. Отандық құтқарушылармен бірлесе Өзбекстан елінің мамандары да атсалысуда. Апатты ауыздықтауға 220 техника бірлігі, жүзуге арналған 15 құрал, 46 мотопомпа және 1300-ден астам маман жұмылдырылған. Елордалық кәсіпкерлер осы Мақтарал ауданының тұрғындарына 40 тоннадан астам гуманитарлық көмек жіберді. Он макарон өнімдері, күріш, өсімдік майы, шай секілді азық-түлік пен гигиеналық заттар су тасқынынан зардап шеккен халыққа таратылады. Одан бөлек 100 төсек орын жабдығы мен құтқарушыларға арналған киім-кешек, құрал жабдықтарда жөнелтілді. 4 жүк көліктің біріне жылжымалы су сорғыш станция тиелген. Гуманитарлық көмек 1,5 тәуліктен соң Түркістан облысына жетеді. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, бас қаланың бизнес иелері зардап шеккендерге жылу жинауды алдағы уақытта да жалғастыра береді. Су соратын арнайы насос құрылғысы арнайы апара жатыр. Бұл құрылғының бір ерекшелігі секундына 300 литр суды бірден сорып алады. Біздің ойымызша бұл үлкен көмек болады. Және де атап өтетін бір мәселе, жалпы ұзын саны 40 тоннадан астам жүк түйелді. Оның ішінде енді күнделікті тұрмысқа қажетті заттардың барлығы бар. Сабын, одан кейін жаңа шампунь, порошок секілді заттардың барлығы бар. Міне осында елордалықтардың атынан, елорданың атынан көмек Мақтаралға үлкен көмек болады деп есептейміз. Елорда Мақтаралмен бірге. Атырау полицейлері республикалық «Біз біргеміз» акциясын қолдады. Алдын алу шараларын сақтай отырып, тәртіп сақшылары көп балалы отбасыларды аралады. Олар азық түлік пен қажет тауарлар, сондай-ақ жемістер мен тәттілерді тарту етті. Қиын жағдайға тап болған отбасылар полицейлерге қамқорлық көрсеткендер үшін алғыс білдірді. Акиматта списке тұрған жанұялар, екеуінде де 5 балалы ана, жалғыз басты ана, күйеулері жоқ. Біреуінде алимент төлеп отыр, жолдасы біреуіне мүлдем алимент төлемей отыр, өзінің жаңа баланың пособиесімен күн көріп отыр. Жаһаннан бірер ақпар. Үндістанда химиялық зауыттағы апаттан 9 адам мерт болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша құбырдағы улы газ жылыстаған. Қаза тапқандардың арасында 6 жасар бала да бар. 100-ден астам адам жарақат алды. Жергілікті билік қауіпті аймаққа жақын маңда орналасқан 3 елді мекен тұрғындарын эвакуациялады. Мамандар халықты сыртқа шықпауға шақырады. Ал шұғыл қажеттілік болса, бетпердені сулап шығу керек деген кеңес береді. Ұлыбританияда коронавирустан көз жұмғандар саны 32 мыңнан асып жығылды. Осылайша Еуропа бойынша пандемиядан өлім жітім көп тіркелген елдер тізімінде бірінші орынға шықты. Соңғы тәулікте аурухана мен қарттар үйінде 649 адам бақилық болған, 6111 науқас ковидті жұқтырды. Жалпы Біріккен Корольдік бойынша 202 мың адам коронавирус дертіне шалдыққан, бұл ақш Испания мен Италиядан кейінгі ең көп көрсеткіш. Today's data
Қолда бар дереке сай, Ұлыбританияда 1,5 миллион адам тестілеуден өткен, соның 201 мыңнан астамынан коронавирус анықталды. 13615 адам ауруханада ем-дом шараларын қабылдап жатыр. Ресейдің ақпарат көздері елдің білім және ғылым министрі Валерий Фальковтың денсаулығына байланысты оқшауланғанын хабарлайды. Министрлік оның қазіргі жағдайы жайында еш ақпарат бермей отыр. Бұған дейін журналистер Фальков пен оның орынбасары Елена Дружинина коронавирус жұқтырды деген ақпарат таратқан болатын. Алайда Дружининаның өзі бұл мәліметті растаған жоқ. Жуырда Ресейдің мәдениет министрі Ольга Любимованың да коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Қазір ол карантинде жатыр. Дәрігерлер денсаулығы бір қалып екен айтады. Министр дертіне қарамастан жұмысын онлайн жалғастыруда. COVID-19 құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық министрінде айналып өтпеген қазір Владимир Якушев ауруханада ем қабылдап жатыр. Естеріңізге салайық, Ресейдің премьер-министрі Михаил Мишустинде коронавирус жұқтырған. Испания мемлекеті төтенше жағдай режимін 2 аптаға созды. Тиісті қаулыны парламент қабылдаған, сонымен жаңа ережеге сай шектеу шаралары 24 мамыр күні аяқталады. Десе де тұрғындарға далаға шығып спортпен айналысуға рұқсат берілген. Айта кетейік, Испанияда карантин 14 наурыз күні жарияланған еді. Елде коронавирусты 250 мың адам жұқтырып, 25 мың науқас кеселден көз жұмды. Ал Сербияда төтенше жағдай режимі аяқталып, коменданттық сағат алынды. Мұндай шешімді ел парламенті соңғы дауыс беру кезінде қабылдаған. Ертеңнен бастап, егде жастағылар да емін еркін сыртқа шығалады. Балабақшалар жұмысын қайта бастайды дегенмен кейбір шектеу шаралары өз күшінде қалмақ. Қоғамдық орында бетперде мен медициналық қолғап кию міндеттеледі. Көп адам жиналып, жиын өткізуге болмайды. Театр мен кинотеатрлар әзірге жабық күйінде қалады. Ұзақ уақыттан кейін қалыпты тіршілікке оралған қандай керемет. Енді достармен кездесіп, отбасымызбен сыртқа серуенге шыға аламыз. Бұл арада дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы карантин тәртібін жеңілдетіп жатқан елдерге ескерту жасады. Ұйым шектеу шараларын кезең-кезеңмен асықпай алу керек дейді. Өйткені абай болмаса вирустың екінші толқыны басталып кетуі мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры карантинді жеңілдетуді көздеген елдерге 6 ұсынысын айтты. Соның ең бастысы, әр елдің денсаулық сақтау жүйесі індеттің жаңа дерегі тіркелсе бірден әрекет ету керек. Айта кетейік, әлем бойынша Испания, Италия, АҚШ, Германия мемлекеттері карантин тәртібін жеңілдетуге көшкен. Израиль ғалымдары коронавирусқа қарсы вакцина жасауда алға ілгерілет. Бұл туралы осы елдің қорғаныс министрі Нафтали Беннет мәлімдеді. Ақпарға қарағанда, Израиль биологиялық зерттеулер институтының ғалымдары COVID-19-ды жоялатын денелерді тапқан. Мамандар енді оларды жануарлар мен адамдарға клиникалық сынақтан өткізуді көздеп отыр. Айта кетейік, бұған дейін халықаралық денсаулық сақтау ұйымы әлемде COVID-19-ға қарсы 83 вакцина зерттеліп жатқанын мәлімдеді. Италиядағы жекеменшік клиникалар коронавирусты анықтайтын тестті 3,5 мың еуроға жасап жатыр. Қан тапсырған адам нәтижесін 12 сағаттан кейін біле алады. Мамандардың айтуынша, тесттің бұл түрі эпидемиологиялық зерттеу статистикасы үшін маңызды. Сонымен қатар, сапасы да жоғары. Бұған қоса, коронавирусты жасырын тасымалдаушыларды анықтайды. Айта кетейік, жергілікті билік COVID-19-ды анықтайтын тегін тестті халықтың барлығына ұсынуға қауқарсыз. Тексерісті тек ауру белгілері байқалған адамдарға ғана өткізеді. Франция билігі елдегі шектеу шараларын алып тастауды көздеп отыр. Олар соңғы 7 апта бойы карантинде болған. Қазір елде қауіпті кеселден қайтыс болғандар саны 25 мыңнан асқан, сондықтан тұрғындарға далада жүргенде маска тағу міндеттелді. Алайда елде қазірдің өзінде бетперде тапшылығы байқалып отыр. Францияда медициналық бетперде ең көп сұранысқа ие тауарға айналды. Індет басталғанда үкімет маскалардың барлығын өз меншігіне алып, оны сатуға тыйым салды. Бүгінде бетперделер саудада бар, бірақ бір қолға 10 данадан артық бермейді. Біреуі біздің ақшаға шаққанда 270 теңге тұрады. Алайда дүкен ашыла сала сатып алмасаңыз жылдам таусылып қалады. Франция үкіметі ұзақ уақыт маскаларды коронавируске қарсы тиімсіз құрал деп айтып келген еді. Енді ол пікірін өзгертті. 11 мамырда Франция оқшауланудан шыға бастайды. Сондықтан індеттің жаңа толқыны басталуы мүмкін деген қауіп бар.
Дәрігерлердің кеңесі бойынша өкімет оқшаулануынан шыққанда бетперде тағуға нұсқау беріп отыр. Маска қорғаныс құралдарын ауыстырмайтыны анық, оны тек толықтырады. Кейбір орындарда, мысалы қоғамдық көлік пен мектеп сыныптарында бетперде тағу міндеттеледі. Үкімет келесі аптадан бастап медициналық маскаларды бүкіл сауда орындарында қолжетімді бағамен сатуға уәде берді. Дегенмен көшедегі халықтың біразы қолдан тігілген бетпердені тағып жүргенін көруге болады. Оның бағасы 3 еуродан 20 еуроға дейін тұрады. Жұбайым отбасымыз үшін 10 шақты маска тікті. Соны пайдаланып жүрміз. Бір реттік маскалар сатып алуға тырысқанда жоқпын. Көп рет қолдануға болатын бетперде тағып, оны жуып жүрсек, қоршаған ортамызға пайдалы болады деп санаймын. Сондай-ақ оны табу қиын екенін білемін. Бір реттік масканы өздері тіге алмайтын адамдарға қалсын деп шештім. Жанымыздағы 3 дәріхананы аралап жүріп, ең соңғысынан маска таптым. Матадан тігілгендіктен өте ыңғайсыз екен. Ол үшін 5 евро төледім. Үнемі маска сатып алу қалтаны қағатыны анық. Сол себептен халықтың біраз бөлігіне оны жұмыс берушілер, әлеуметтік қызметтер, жергілікті билік пен көлік компаниялары тегін үлестіреді. Ал індеттен көп зардап шеккен аймақтарды, мәселен Парижде, әр тұрғын тегін бетперделермен қамтылады. Ғани Мұқаш, Алия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Париж, Франция. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.